Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы, елорда жаңалықтары. Сирия келісімі қалай қорытындыланды? Астанада бас қосқан Ресей, Түркия және Иран қандай келісімге келді? 28 сағатқа созылған келісімнен соң Қазақстанның сыртқы істер министрі бірлескен келісімді оқып берді. Сирияның билік өкілдері мен қаруланған оппозициясының бір үстел басына жиналып, келіссөз өткізу алғашқы рет орын алып отырған жоқ. Бұған дейін Женевада келіссөз жүргізілген болатын. Сирия келіссөзден толығырақ астаналық тілшіміз баяндайды. Өз алаңын ұсынып отырған Қазақстан елордасында өткен кездесуде бір-біріне қарсы топ қандай да бір келісімге келуге тырысты. Қарулы оппозицияны Ислам әскері тобының жетекшісі Мухаммед Алуш басқарып келді. Оның құрамында Сирияның орталық және солтүстік батысында қарулы топ бар. Ең басты қол жеткізген келісім тараптар тағы да Женевада бас қосып келіссөз өткізуге дайын. Сондай-ақ Сирия картасында оппозиция өзінің тұрғылықты жерін нақты белгілеп алатын болды. Ал террористік топтар Аль-Нусра және Даиш бақылау отырған аймақтарын белгіледі. Оппозицияның ең басты талабы биліктің оқ жаудыруын тоқтатуын талап етті. Осы келісімдердің жүзеге асуына кепілдік беріп отырған елдер қадағалайтын болады. Бұл орайда кепілдік беріп отырған Ресей мен Түркия. We did our best to ensure the most... Үш ел кепілдік беріп отырған елдер бірлесе Сириядағы жағдайды бақылап отыруға келісті. Яғни оқ жаудыруды тоқтату, бітімге келу фактілерінің бұзылуына жол бермеуді бақылайтын болады. Айта кету керек, билік тарапында сириялық күрттер Астана келісімін қолдамайды. Олардың пікірінше Сирияда барлық конфессиялардың ұлттардың өкілдерімен кеңес өткізу керек екен. Астана келіссөзінің нәтижесі бойынша сириялық қарулы оппозиция ақпанның 8-і күні Женевада Біріккен Ұлттар ұйымының басшылығымен өтетін келіссөзге қатысуға дайын. В ходе наших переговоров с сирийской оппозицией ең бірінші қаралған мәселе Сирияда ұзақ мерзімді бітімгершілікке келу. Әр тарап үй жұмысын жазғандай, осы мәселеге қатысты өз ұсыныстарын жазып отырды. Екінші мәселе қоршауда қалған сириялық елді мекендерге қатысты болды. Тараптар оларға қайырымдылық көмек көрсетуді жеңілдетуді, сондай-ақ сотталғандарды түрмеден босату мәселесін талқылады. Сондай-ақ журналистер алдында Сирия оппозициясының өкілі шықты. Қанмен алған жылы орнынан айырылғысы келмейтіндер бар. Ал біз бейбіт елдің адамдарымыз, біз ел батырларымыз. Ал бізге соғыс ашқысы келетіндерге біз төтеп береміз. Сөйте тұра біз ел тыныштығын, бейбіт өмірді қалаймыз, ұлт бостандығын қалаймыз. Бізге авторитарлық режим керек емес, бізге өз заңы бар ел керек. Сириялық оппозиционер Мухаммед Алуш ең бастысы ата заңымызды қабылдап алсақ деген үмітте. Сирия оппозициясы мен келіссөздерге олар саяси үрдістің маңыздылығын мойындап отыр. Ата заңды әзірлеп шығу жұмысын да қолдап отыр. Жаңа конституцияның қажеттілігін түсініп отыр. Оны референдум өткізіп қабылдай ма, әлде басқа түрде ме, оны да қажет деп танып отыр. Әрине, бұл орайда президент пен парламенттік сайлау өткізуді қамтуды сұрап отыр. Сирияның тағдыры шешіліп жатқанда оппозиция серкелері өз үкіметін құруды ойластыруда. Ал күрттер болса өз автономиясын құруды армандайды. Башар Асадтың күші болса өз билігінен айырылғысы келмейді. Осылайша елді бөлшектеп жатқан топтар келіссөз жүргізіп жатқанда мұның зардабын бейбіт халық көруде. Бұл соғысқа дейін Сирия халқының саны 24 миллионды құраған. Ал қазір Біріккен Ұлттар ұйымының дерегі бойынша халық саны 17 миллион. Оның 6 миллионы елінен кетіп босқын атанды. Жарты миллион халық осы соғыстың құрбаны болды. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының мүшелері мен мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерге міндеттелген нормативті құқықтық актілерді талқылады. Жиын барысында дүниежүзілік сауда ұйымының тауарлар кестесі, электронды шот фактура мәселелері жете түсіндірілді. Бүгінде кәсіпкерлердің сауаттылығы қандай деңгейде, енгізілген өзгешелікті қалай игеруде? Келесі бейнематериалда. 2015 жылдың соңында еліміз дүниежүзілік сауда ұйымының толық құқылы мүшесі болғандығы баршамызға аян. Бұған қоса Қазақстан Евразиялық экономикалық одақтың да мүшесі. Бұның арқасында мемлекетіміз бірқатар артықшылықтарды қолданылып отырғандығы рас. Мәселен, одақ аумағында біркелкі кедендік тарифпен салыстырғанда анағұрлым төмен кедендік тарифтерді пайдалану құқығына ие болды. Алайда салық төлеушілерге бірқатар талаптарды сақтау қажет екен. Қазақстан Республикасы аумағына Евразиялық экономикалық одақ мүше мемлекеттерінен әкелінген тауар атауы төмендетілген тарифтер қолданылатын тауарлар тізімінде болған жағдайда
Евразиялық экономикалық одақ мүше мемлекеттері аумағына шығарғанда тауарлардың әкелінуі туралы және жанама салықтарды төлеу туралы өтініштің көшірмесі және электрон шот фактура болуы қажет. Ал аталмыш міндеттемелер мен талаптар орындалмаған жағдайда кеденде ұсталған тауарлар тәркіленіп, тіпті көзі де жойылады екен. Бүгінде бұл жаңашылдықтар мен өзгешеліктер кәсіпкерлер палатасында қызу талқыланып, мемлекеттік ұйым өкілдері мен кәсіп иелеріне кеңінен түсіндіріліп жатыр. Кәсіпкерлер палатасы құрылғаннан бері мына үкіметтің стратегиясы бар ғой. Мына кәсіпкерлер палатасы не үшін құрылды? Ол мына кәсіпкерлер мен мына мемлекеттік органдардың арасында кішігірім жұмыс жүргізілу керек. Ауыл сол жұмыстың бірі мына кәсіпкерлерге бүкіл шыққан жаңа заңнамалар, өзгерістер, соның бәрі шұғыл түрде жеткізілу керек. Жергілікті кәсіпкерлер мемлекет ұсынып отырған төмен кедендік тарифтер мен жеңілдіктерді пайдаланып, шаруасын дөңгелетсе болғаны, дейді сала қызметкерлері. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК ақ телеарнасы. Әйел адамдарда кездесетін жатыр мойны ауруларын уақытында анықтап, дер кезіне ем қабылдауға жет. Бір қуантатыны жатыр мойны обыры азайып келеді, дейді ақхалаттылар. Қазір облыстық онкологиялық аурулар ауруханасында әйел адамдарды жаппай тексеру науқаны басталды. Әр әйел осы ауруханаға барып, тегін тексеріле алады. Жатыр мойын ауруларын анықтап, алдын алу мақсатында ұйымдастырылған дәстүрлі науқан еліміздің әр өңірінде қолға алынған. Медицина қызметкерлерінің айтуынша, бұл қатерлі ауру жыныстық жолмен жұғатын әртүрлі инфекциялар себебінен болуы мүмкін екен. Дәрігерлердің айтуынша, жатыр мойынның қатерлісігі бүгінде алдын алуға болатын жалғыз онкологиялық дерт. Облыстық онкологиялық диспансерде 23-ші қаңтардан бастап 27-сіне дейін жатыр мойны обырының алдын алу мақсатында науқан өтіп жатыр. Денсаулығына шағымы болсын, болмасын, әр әйел келіп тегін тексерістен өтуге мүмкіндік алып жатыр. Бұл өз саулығының жағдайын сараптауға таптырмас мүмкіндік, деп айтар едім. Мамандардың сөзіне сүйенсек, әйелдер арасында жатыр мойны обыры азайып келеді екен. Алайда обыр алды аурулар көптеп анықталуда. Басты себеп – аурудың алдын алу үшін дәрігерге жүгінетін әйелдер санының артуы. Сәйкесінше, бұл қатерлі ауруды емдеп жазуға да мүмкіндік бермек. Жатыр мойны аурулары өкінішке орай артып келе жатыр. 2016 жылы алғаш анықталған 54 обыр табылды. Бұның ішінде басым көпшілігі 35-40 жастағы әйелдер. Аталмыш науқанға қатысуға ниет білдірген қыз келіншектер қарасы да қалың. Мәселен, Бота есімді мына Орал қаласының тұрғынын ешқандай ауру мазаламайды, десе де ол бұл науқан туралы естіген бойда тексерістен өтуге келіпті. Я очень довольна сегодня обслуживанием. Акушер мен дәрігерлердің тексерісі керемет деңгейде болды. Өте қуаныштымын. Гинекологиялық бөлмеге негізі әйелдердің көбі қорқынышпен қарайды ғой. Бірақ бүгін барлығы тамаша өтті. Сондықтан облыс тұрғындарына осы мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар деймін. Айта кетерлік, облыстық онкологиялық диспансерде 4-ші ақпаннан бастап онкологиялық ауруларды анықтауға арналған 10 күндік өтпек. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК ақ телеарнасы. Қаламыздағы наркологиялық диспансер бұрынғы перзентхана ғимаратына көшірілді. Мұнда жүргізушілер куәлігін алу үшін анықтамада беріледі. Бұдан өзге жақын арада көпшілікке медайықтырғыш ретінде таныс, бейімделу және детоксикация орталығы да қоныс аудармақ. Арна тілшілері диспансер қызметкерлерінен жаңа қоныстың қаншалықты қолайлы екендігін сұрап бақты. Толығырақ келесі бейнематериалдан тамашалаңыздар. Батыс Қазақстан облысының наркологиялық диспансері алкоголь, есірткі, уытты заттар секілді психобелсенді заттарға тәуелділікпен ауыратын адамдарға толық көлемде медициналық көмек көрсетеді. Бұрын диспансердің бөлімшелері бірнеше мекенжай бойынша орналасса, бүгінде қалалық перзентхана ғимаратына қоныс аударған. Бұл мекеме қызметкерлеріне ғана емес, сонымен қатар қызмет алушы тұрғындарға да біршама қолайлы болатыны сөзсіз. Уже перешло стационарное отделение. Бұл ғимаратқа Гагарина 104-1 мекенжайы бойынша орналасқан стационарлық бөлімше, ет комбинаты 7-1 мекенжайы бойынша бұрын орналасқан диспансер көшіріледі. Бұдан өзге әкімшілік аппаратпен бейімделу және детоксикация орталығында көшіру жоспарлануда. Қазіргі таңда бірінші қабатта көлік құралдарын басқару құқығын алуға үміткер адамды медициналық қарап тексеруден, наркологиялық диспансерден анықтама беру қызметтері көрсетілуде.
Стационарлық бөлімше жағдайында кешенді емдеу жұмыстары жүргізіледі. Мұндағы науқастар ем-домын тегін түрде алады. Бүгінгі таңда стационар кереуеттерінде 35 науқас түрлі дерттерден емделуде. Олармен арнайы психолог маман күнделікті жұмыстанады. Бұрынғы ғимаратқа қарағанда, қазір мына көшіп келген ғимарат едәуір жақсы. Санитарлық жағынан да аурулардың жаңа бөлмелері әрқайсысының бөлмесінде жуынатын орны бар. Жататын орында кең жарық жақсы бұрынғы неге қарағанда. Әлі енді орнасып болған жоқ. 32 жасар Анна алкогольдік тәуелділіктен толыққанды арылғысы келеді. Осымен екінші мәрте диспансерге түскен ол жаңа өмір бастауға бел болған. Бір кездері маскүнемдікке қатты беріліп кеттім. Соның салдарынан аяқ қолым жасамай қалып та жүрді. Осында жедел түрде жеткізіліп, дәрігерлердің көмегімен есімді жидым. Мұнда тесті ем шаралы үшін барлық жағдай жасалған. Нашақорлық пен маскүнемдік әлемдік қатерлер қатарынан түспей келеді. Бүгінгі таңда облыс бойынша алкогольдік және есірткіге тәуелді азаматтар саны 5227-ні құрайды. Көңілге демеу болары, бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір төмен. Айдана Мауленқызы, Мұхамбетхан Султанов, Александр Грабарев, ТДК ақыры телеарнасы. Қаламызда ұсақ жол көлік оқиғаларын тіркелуі жиілеп кетті. Оған себеп көктайғақ жолдар. Тас жолдар бойындағы бұл факторды ескермеген көлік тізгіндеген жүргізушілер қолайсыз жағдайларға тап болады. Бүгін таңертең Сарайшы және Есқалиев көшелерінің қиылысында жол апаты тіркелді. Аталмыш жерде Лада 21-07 маркалы көлік пен ВАЗ-14 соқтығысып қалды. Жол көлік оқиғасына қатысты фактілерді полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Мы ехали по прямой. Біз тік бағытта қозғалып бара жатқанбыз, ал мына жерде КамАЗ көлігі тұрды. Екінші көліктің жүргізушісі бізге келіп соқты. Біз ереже бойынша қозғалдық, сондықтан кінәміз жоқ. Бізді КамАЗ көлігінің артынан байқамай қалған болар. Апта тіпті күн сайын ауа температурасы мың құбылатына үйреншікті іске айналды. Бірде шамадан тыс аяз болса, енді бірде қар жауып боран соғады. Биылғы қыста коммуналдықтар 315 мыңнан астам куб ақ ұлпаны қала сыртына шығарыпты. Күн сайын 2 маусымда 300 жұмысшы автокөліктер мен жаяу жүргіншілер жолағын тазалап әлек. Жаяу жүргіншілер жолағындағы күрток ауа температурасының төмендеуіне байланысты көктайғаққа айналатыны бесенеден белгілі. Соның салдарынан адамдардың құлап денелерін жарақаттайтыны тағы бар. Сонда қар тазалау жұмыстары қай дәрежеден жүргізіліп жатыр? Осы және өзге де сауалдар жайында толығырақ арна тілшісі баяндасын. Қыс мезгілі келгенде қала тұрғындары көктайғақтың салдарына жиі дәрігерлердің көмегіне жүгініп жатады. Қала тұрғындарының қол аяқтары сынып, бас сүйектеріне де зақым келіп жатады дейді дәрігерлер. Ауруханаға көмек сұрап келген науқастардың көбі жарақаттарын көше бойында алатын көрінеді. Большая часть оказана. Қабылдау бөліміне ағымдағы жылы 570-тен астам науқас көмек сұрап келді. Олардың көбі қол және аяқ қолдарының сынуына шағымданып келеді. Жарақат алған азаматтардың көбі таңертеңгі уақытта келіп түседі. 20-ға жуық азаматты ауруханаға жатқыздық. Кейбір азаматтарға жедел және консервативті ем-дом шараларын қабылдап жатады. Қыс басталғалы қала бойынша коммуналдықтар 315 мың кубқа жуық қар шығарған. 2 маусымда жұмыс жасайтын 300-ге жуық жұмысшы күніне 9 мың куб ақ ұлпаны 30-дан астам техниканың көмегімен тазалайды. Қазіргі таңда жаяу жүру жолдары, тротуарлар дейміз ғой, Достық даңғылы, Еуразия даңғылы, сонымен қатар бағанағы бала бақшаны, мектебіміз бар, ауруханамыз бар, солардың айналасы, ең бірінші бағанағы солардың айналалары жаяу жүру жолдары тазаланды. Коммуналдықтар жол бойын тазалайтын техника өңірімізде жеткілікті дейді. Жауған қалың қар дер кезінде тазаланбаса, мұзға айналатыны белгілі. Алайда осы жаяу жүргіншілер жолын тазалайтын арнайы техника өңірімізде жоқ. Ал қара күштің көмегімен мұзды ою адамның уақыты мен күшін сарп етеді. Биылғы қыс қала тұрғындарының есінде қар қалың жауған қыстардың қатарында қалмақ. Ал бұл жерде көрініп тұрғандай жаяу жүргіншілер жолағының ашылған және ашылмаған бөліктері. Егер де жаяу жүргіншілер жолағын уақытылы тазаламаған кезде қардың қалыңдығы мынандай мұзға айналуы мүмкін. Қар тазалайтын мамандардың жұмысына қала шетінде тұратын тұрғындардың көңілі толмайтындығы жасырын емес. Жол шамалы вообще дейтін, дұрыс тазаланбайды. Постоянно обещать тебе это того, вот а за мнажилер, ладно, а за после это за лан танжах тер вообще тер товар лар жулю мид без этих убит, вайнал парам с жолда. На ней же оружие никакой жах тер гарай. А до поликлиники, конечно, жолды курт персы зузерн с хандайкин. Шамал жолдар дитин. Ангайсис е? Жиру видит.
Раньше хоть песок бы не месивит, не дол даже кукас, дуздажок, песок даже. Вот кинен буран кунцей болган ноктор да, болды на тротуарлар мен жай пешок жүрөтүндөр мен калын карлар казирин тазаланды го жакшы жүрүп атыр. Ал дәрігерлер болса, қала тұрғындарын ауа райының бұзылуымен көктайғақта абай болуды ескертеді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.